Сәлем, достар. Бүгін Нұрсипат істеп жатыр и тапсырмасын орындап жатыр. Қандай сан салып жатсың, Нұрсипат? 3. 3 сан салып. Санап білесің бе? Иә. Санашы. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Оннан кері санай аласың ба? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Ой, 0. жарайсың. 0 бар да еще. 10-ға дейін санап және кері санай алады екен. Нұрсипат, қара, мен саған мынандай таяқшалар алып келдім. Бұл таяқшаны мен саған бір тапсырма айтайын. Соны орындап көр, иә? Таяқшадан сен мына түстерін ажыратып, түстерді табуың керек, иә? Түстерін бірыңғай жинап, түстерін айтуың керек. Түстерді танисың ба? Иә. Көрейік қаншалықты танитыныңды. Әрқайсысына бөл, бірдей түстерді шығар бірінші. Мына жерге қоя бер. Аха, шетіне қоя бер. Иә. Түстерді ажыратамыз да. Жинай бер. О. Нұрсипат, сен неше оқисың? 0. Нулевой оқисың да? Мектеп алды даярлыққа барады. Иә, енді мынау. Түстерді айта ғой. Жарайсың, бөліпті бәрін. Аха. Енді мына түс қандай түс? Шеттен бастайық. Білесің бе? Қандай түс? Шөптің түсі қандай бізде? Далада шөптердің түсі. Жасыл. А? Жасыл. Дұрыстап айт. Қандай түс? Жасыл. Білем дедің ғой мана? Жасыл да? Жасыл айттық қой. Дауысын шығаршы, еш естілмейді ғой, достарың естімей қалады ғой. Иә, енді келесі қандай түс? Көк. Көк түс. Сары. Иә, сары. Мынау. Иә. Қыздардың жақсы көретін түсі қандай? Не деп айтады қыздар? Фиолетовый. Қандай? Қыздар не деп айтады мынаны? Қандай түс дейді жақсы көреді? Розовый дей ма? Розовый. Иә, розовый дейді. Қазақша қалай айтамыз соны? Розовыйды қалай айтамыз? Иә, қызғылт деп айтамыз. Қызғылт. Қызғылт деп айтамыз. Келесі түс? Сары. Ау? Сары. Қызғылт сары. Дұрыс. Иә. Дұрыс таптың, жарайсың. Саған қандай түс ұнайды? Көк. Көк түс ұнайды, да? Сосын жасыл. Дұрыс. Жарайсың, тапты. Сабағыңды жалғастырып жаза бер. Қайда біреу? Қаламың қайда? Қаламды алып жалғастырып жаза бер. Қазір біз Нұрайнаның Эльза блокнотын көрсетеміз. Иә. Ішіне обзор жасайық. Мынаны қара. Нұрайна ханшайым. Бұны біз неден алдық, Нұрайна? Мына суретті біз ана неден алдық қой? Неден алдық? Тақтадан. Ана не, ермек сазының астына қоятын тақтайша бар, соның. Иә. Соның бетіндегі суреті де. Иә. Содан сен не істедің? Қидым. Қиып алып жабыстырды. Мына жерде жүректер, жұлдыздар салып. Сосын мына жақта мынау деп тұр. Сәлем. Сәлем деп тұр. Мынау Нұрайнаның өзінің ұнататын тәттілері. Чупа-чупс бар, кит-кат, кәмпит, киндер, балмұздақ дейді. Мына өзі салған өзіне. Мына шоколад. Шоколадты жақсы көреді Нұрайна сосын. Мына жерде тәттілер дейді. Тәтті дейді. Иә. Иә. Сол өзі ұнататын тәттілеріне не жасады? Қалташа мынадай жасады. Иә. Мынадай қалташа жасады ішіне. Ішінде нелер бар шығаршы? Көрсетші. Ішінде кәмпит бар. Сосын. Қиып қағаздан жасап, сыртынан сурет. Киндер бар. Так. Дұрыстап бір-бірлеп көрсет, Нұрайна. Достарым Мороженое бар. Достарым көре алмай қалады. Дұрыстап көрсет бір-бірден қолыңа ұстап. Осы үшеу ма? Жоқ. Астында чупа-чупс бар. Ол қандай деп ойлайсыңдар? Иә. Да, чупа-чупс. Иә. Қандай чупа-чупс? Жүрек. Жүрек. Мен көк цветті, розовыйды, фиолетовыйды ұнатамын. Қайтадан салып қой. Иә. Келесі бетті дайындадың ба? Дайындадым. Дайындадым. Дайындадың ба? Иә. Қашан жасап жүрдің? Достар, қызық болып жатыр ма? Сіздер де осылай жасап көріңіздер. Міне. Так, так, мұнда. Мынаны қайдан алдың, білесің бе? Нәскидің. Нәскидің несінен де, қағазынан да. Сыртынан нәскидің сыртынан несі бар ғой, этикеткасы. Содан қиып алған ғой, мына керек, керек деп блокнотыма жабыстырып қоямын деп. Мыналар өздері салды, өзі салды. Ұнайтын нелері, смайликтері. Сосын мынау неден алып едік? Ручка. Өшіретін ручканың андай. Өшіретін қалам. Иә. Өшіретін қаламнан алдық. Мына ішінде не бар екен ойлайсыңдар ма? Конечно. Не дейді? Тоңазытқыш дейді. Конечно, холодильник. Пицца бар. Иә. Мына жерде пицца бар, ана жерде пельмен. Мәссаған, толтырып қойыпсың ғой. Пельменді ұнатады Нұрайна. Пельмен жақсы көреді. Осы ананасы, бананды, алманы, пиццаны. Біз сыртында қандай не? Атайсың ба? Иә. Білесің бе сыртындағы? Иә. Ата сал. Қандай не? Қандай не? Жеміс. Мынау груша. Мынау Қазақша айтамыз. Мынау ал. Алмұрт. Мынау Алма ма? Алма Иә, ғой. иә. Дұрыс, дұрыс, алма. Алма. Мынау киви. Қандай? Авокадо. Бәсе. Мынау шие. Мынау киви, мынау құлпынай, мынау Жүзім. жүзім, мынау банан, мынау пицца. Фруктердің ішінде, жемістер ішінде пицца дейсің да? Иә. Пицца міне. Келесі рет дайындадың ба? Дайындадым. Ертең көресіздер. Бұл бетке де бірдеңе дайындап жатыр Нұрайна. Иә. Айтпаймын дейді, дайындап болғасын көрсетеді. Болғасын көрсетеміз да, Нұрайна? Иә. Мен суретімді жалғастай берейін. Достар, осымен Эльза блокнотын осылай бастадық біз. Жақсы. Енді Найна. Сау болыңыздар.